саламатсыздар ма құрметті ұстаздар бүгінгі сіздермен сабақ it технология арқылы миды дамыту енді сіздер ойлайтын шығарсыздар бұл ақпарат технология арқылы қалай миды дамытамыз деген енді бұл бір сұрақтар төңірегінде кішкене ойланып көрдім мен содан біраз материалдар таптым соны жинақтап сіздерге ұсынуға асығып отырмын яғни бұл жерде мынандай бір ақпарат маған кішкене қызық болып отыр жалпы жапон халқы өздеріңіз білесіздер өте бір еңбекқор ә, бүкіл ә, жүзінде қарап отырсаңыздар ең мықты озық технологияның барлығы жапон халқынан шығып жатыр ең бірінші сони болсын панасоник болсын ә, жалпы ә, кез келген компьютер болсын кез келген телефон болсын соның барлығының мишығы қайдан шығады жапониядан шығып жатыр жапонияда мынандай ә, мақсат қойған екен 30 жылда отыз жылда отыз нобель сыйығны аламыз деген бірақ 19 жылда он тоғыз нобель алған яғни жапон халқы міне осындай бір керемет мықтылығымен осындай бір ә, еңбекқорлығымен ә, несіненеме бүкіл дүние жүзін қалдырып отыр өйткені ми адамның миы алла тағаланың берген адамға берген ең үлкен сыйы сол миды жұмыс жасату үшін миды жұмыс жасату үшін постоянно жұмыс жасап отыру керек екен әрекет болу керек адамда ә, адамда әрекет болу керек екен ең бірінші спортпен көбірек айналысу керек екен одан кейін көбірек ойланып отыру керек кітап оқу керек сол сияқты көп әрет болса адамның миы көп жұмыс жасаған сайын міне жапон халқы мысалы жапон халқы таңертең бесте тұрады төрт жарымда тұрады соны арасында арасында бір екі сағат сайын кішкене бір бес минут он минут көз ініп алады перезагрузка жасайды сөйтіп жұмыс жасайды күнде 12 екі сағаттан жұмыс жасайды сегіз сағаттан он алты сағат он сегіз сағаттан дейін жұмыс жасайтындар болады міне 160 миллион халық бүкіл дүние жүзінде бүкіл техниканы меңгеріп отыр мысалы сіздер айфон ұстайсыздар айфонның отыз қанша бөлшектері болады екен соның қанша бөлшектің жиырма нешесі жапоннан шығады екен iPhone бір телефонның сонда ол тек қана америка ә, жаңағы маркасы америка, американыкі болғанмен бірақ жасап жатқан кімдер жапондар міне қарап отырсаңыздар сондықтан да енді тоота машасын білесіздер ә, яғни сони ә, жалпы телефон болсын жалпы ә, кез келген нәрсені олар сапалы түрде жасауға тырысады сапалы түрде өйткені сап олар немене ә, күн сайын қарапайым бір әдіс тәсілдер арқылы миды жаттықтырады екен соның мысалы бір бес түрлі мынау бес Ө, ойлау және есте сақтау қабілетіңізді дамытқыңыз келсе онда мына бес жүйемен дайындалып көріңіз мысалы мына сайттар әдіс әдістер бұған біз әзір жеке жеке тоқталамыз бірінші мына екінші үшінші төртінші бесінші яғни бірінші койгин финт деп тұр бұл сайтта миыңызды жұмысы дамытып ойлау қабілетіңізді арттыруға арналған жаттығулар көп оған қоса өзіңізге ыңғайлы жеке жаттығу жүйесін құруға болады екен соның арқасында нәтижесінде тұрақты қадағалап даму статистикасын жасай аласыз яғни мидың есте сақтау қабілетін қабілетіңізді дамыта аласыз алла жалпы бір бала бір адамның миын бұлай, бір адамның миын былай жасаған емес жалпы дүниежүзінде жүз ы ә, жаңағы жеті сегіз миллиард адам болатын болса соның тоқсан тоғыз пайызы адамның миы бірдей жүйемен жұмыс жасап жатыр бірақ кім қай уақытта жұмыс жасайды кім қалай миды дұрыс пайдаланады соған байланысты болып тұр өйткені кез келген ми адамды кез келген тығырықтан алып шығады яғни осы сайтқа кірі осы сайтқа кіру үшін мына гиперсілкіні басасыздар гипер сілкіні басасыздар одан кейін жаңағы осындай сайттың адресін басып кіресіздер кірген кезде мынандай бірінші бетте осындай көрініс шығады міне плей деген ойнату трейн деген енді білесіздер өздеріңіз соның ішінде тегіндері бар ә, платный версиясы да бар бұның көп жағдайда енді әрине тегін вариантта елу ә, платный версиясы елу Қайсы өзіңізге керек соны қолданып жүресіздер екінші бір сайт vikicom дейді бірінші кезекте арнайы тест тапсырасыз вики.com-ға кірген кезде бұл арқылы жүйе сіздің есте сақтау ойлау және мән беру қабілетіңізді тексеріп көреді Тестің нәтижесіне қарай жүйе сізге қажет жаттығулардың тізімін жасайды бұл сайттың да тегін және ақылы нұсқасы да бар дейді міне көрдіңіз ба ең бірінші тест тапсыру арқылы сіздің миыңыздың жұмыс жасаудың қандай қабілетіңіз бар Есі сақтау қабілетіңіз қандай ойлау минйн ме? мән беру қабілетіңіз одан кейін тағы үшінші ке, бұл сайтқа адресі мынандай бірінші бетте мынандай болып тұр міне бірінші беттеі көрінісі е, үшіншісі ә, мно міне ә, моника деген сайт бар есте сақтау қабілеті нашар адам болмайды дейді көрдіңіз ба міне оны қолдана білмейтін адамдар бар дейді бұл сайтқа кіргенде оқитын оқитыныңыз осы аса қиын емес жаттығуларды орындау арқылы із зәрдеңізді дамытып ә, сан сөз және мәтінді оңай жаттауға үйренесіз сайтта жаттығулардан бөлек пайдалы немене кеңестер топтамаста жиналған өте керемет сайттар былай қарасаңыздар одан кейін тағы бір төрт бұл сайттың ә, жаңағы интернеттегі адресі жоғарыда тұр одан кейін мынау былай қарағандағы бәр нәрсе адамның миымен байланысты оң жақ ми болсын сол жақ миы болсын екі жақ миды тезірек дамыту екі жақ миды тез дамыту ол көп адамның қолынан келмейді өйткені бір адам көп адамдар дүние жүзінде оңқи болады ал солқай адамдар сол жақ миы көп дамиды оңқи адамдар оң жақ миы сондықтан екі қолымызбен көбірек жұмыс жасап тұрсаңыз екі жақ миыңыз да дамуы мүмкін Әзір енді адамдардың ақпаратты көп болуына байланысты есте сақтау әлсіреп кетті себебі жаңа бір жақ мимен ғана жұмыс жасайды да екінші жақ ми әлі ұйықтап жатыр енді ә, тағы бір сайт бар ә, бұл енді happy wos деп тұр ә, зердені дамыту үшін тапсырмас сайт онлайн жаттығулар ә, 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 кезіктірілсе жаттығулар ойынның көмегімен дайындауға болады оған қоса мәтін түрінде мидың құрылысы және оны қалай дамытуға болатыны жайлы міне ақпараттар айтылған енді сайттың мынау адресі интернеттегі адресі оның астындағы мынау бірінші бетте көрінісі мына адрес сайттың адресін басып кіргенде мынандай бірінші бетте шығады екінші ең соңғысы ә, Петру чит деп тұр инфо жүйе танымал логикалық ойындар таптамасы жинақталған логикалық яғни қазіргі біздің мына білім беру жүйесінде көптеген тапсырмалардың көбі логикаға кетіп жатыр әсіресе мынау он бірінші кластың балалары мынау математикадан тапсырма ә, математикадан ә, тест тапсыратын биыл он бірінші класстан тест тапсыратын балалардың көбі логикалық есептерді шығарғыңыз келсе осы сайтты қолдансаңыздар болады онлайн режимде ойын ойнап одан ә, кейін миыңызды жаттықтырса аласыз дейді сіздің көп уақытыңыздың көбі инстаграмада ватсапта болмайтын бір нәрселерге кетіп жатыр соның орнына осы бес сайтқа кіріп ә, тегін версиясын қарап да болса да миыңызды жаттықтырып көрсеңіз әсіресе мына бала өзіңіз болмасаңыз да балаңызға биыл он бірінші ласс оныншы ласс оқып жатқан балалардың миын дамыту өйткені біздің балаларымыздың миы кішкене робот сияқты болып кетіп бара жатыр әзір тек қана айтылған нәрсені істейді базарға барып кел барып келеді ары қарай ешқандай бұрылмайды бұл деген сөз роботтан айырмашылық жеріміз жоқ қой лоботта жасанды интеллект қой базарға барып кел десең барып келе салады сонда ол адам өзі кішкене ойлану керек ал оны ойландырып жұмыс жасатын нәрсе осы сайттардың көмегімен бол одан кейін екінші ең маңызды нәрсе әрине ата дейді ә, сайттың мынау интернеттегі адресі одан кейін мынау бірінші беттегі көрінісі сайттың бірінші беттегі көрінісі жалпы назарларыңызға рахмет міне осындай бір ақпаратпен сіздермен бөліскім келіп отыр осы ақпараты таратыңыздар көріңіздер бір бірлеріңізге ұсыныңыздар жасап көріңіздер мынау менің ютуб каналым ануар байқоныс деген соған тіркеле кетіңіздер айти методика деген канал бар ол жақта да ақпараттар бар сіздерге керекті өте кейп ақпараттар бар барлық ұстаздарға қазақстанда ұстаздардың бәріне таратсаңыздар екен деген ойым бар жақсы рахмет тыңдағандарыңызға